Евразиялық банктен кредит алған тиімді ме? Біз қазір соны қарастырып көрейік. Бірінші осының сайтына өтеміз. Сайты қазақша, орысша және ағылшын тілінде қолжетімді. Частным клиентам дегенді басамыз, беззалоговый кредит. Бұл жерде біз назар аудару керек, тек қана бір бөлім бар. Мыналарға қатты назар аударып керек емес, бұл маркетинг негіз шыны керек. 18 бен 75 жас аралығында 72 айға дейін 7 миллион теңгеге дейін ешқандай залог қоймай. Бізге керек, және кез келген нормальный кредит алатын адамға керек бұл жерде ГСВ. Годовой эффективная ставка вознаграждения. Басқа банктерге қарағанда единственный осы банкте более-менее честный жазған, бірақ көбі мынаған қарау мүмкін. 40%-ға дейін жылына. Бұл деген енді өте сұмдық көрсеткіш. Бұл не деген сөз? Егер сіз 1 миллион теңге алатын болсаңыз, 2 жылға, жылына осыған 40% қосылады. 40% деген ол 400 мың теңге. Басқа, осы кезге дейін көргенмен басқа кез келген банкпен салыстырғанда, бұл Евразиялық банкте процент өте жоғары. Сондықтан басқа банкте, принципе, Қазақстанда кез келген банкте мына ГСВ, яғни қанша процент қосатыны өте жоғары. Сондықтан ешқандай банктен, тем более Евразиялық банктен кредит алуды ұсынбаймыз. Заң бойынша бұлар мына жерде 1% бен жазып қойғанымен, заң бойынша 56%-ға дейін көтере алады. Яғни сіз 1 миллион алатын болсаңыз, 1 жылдың ішінде 560 мың теңге қоса алады. Одан кейін, егер сіз 3 жылға, 5 жылға алатын болсаңыз, онда мына суммаға, сол суммаға, қалған суммаға мынанша процент үстісіне қосыла береді. Соңында сіз косякқа тығуы мүмкін. Тағы бір айта кететін дүние, беззалоговый кредит деп тұрғанымен, егер төлей алмай қалатын болсаңыз, арест деген теманы енді білетін шығарсыздар деп ойлаймын. Сондай жағдайда сізде және сізбен байланысты ИП, банк шот, басқа банктың шоттары немесе бір жерге шығатын кезде проблема пайда болады. Сондықтан беззалоговый тек қана бұл ешқандай белгілі бір дүниені қоймай, сол кредитті алуға болады деген сөз. Кредит төлемесе не болады деген менде басқа бір видео бар. Сол жерде қарастырған болатынбыз. Кредитті залог алмай, залог қоймай төлегеннің өзінде, кейін төлемеген жағдайда арнайы сот орындаушылар арқылы сізден белгілі бір дүниелер алынуы мүмкін. Бұл дәл солай деген сөз емес, бұл мүмкін. Сондықтан сонында қарап көріңіз.